Жамбылдықтар жер бауырлап жүр. Асаулының жұрты жылдар бойы шойын жолдың астымен өрмелеп өтуге мәжбір. Өйткені елдемекен ортасын алты жолақты темір жол бөліп жатыр. Ал былтыр талай жаның өмірін жалмаған пойыз жолының үстіне өткел салыну керек болған. Алайда ағайынның асыға күткен аспалы көпірінің құрылысы сағыша созылып келеді. Ал күн сайын өлім өткелімен қатынайтын қараша қашанға дейін қорқынышпен өмір сүреміз деп жыларман. Тақырыпты толығырақ ұлдана жұбай жалғастырсын. 70-тің желкенінен шыққан Әбдітәліп Омаров әкесі көрмей кеткен көпірді енді өзім көрсем деп армандайды. Немересінің қасынан бір елі шықпайтын ақсақал ауыл балаларының өмірі үшін алаңдайды. Өйткені темір жолдың үстінде талай адамның тағдыры қиылыпты. Опат болғандардың арасында оқушылар да бар екен. Вагонның астынан өтуші қой. Сөнген жастар бар. Бала болады. Садикке апарады. Вагонның астынан алып өтеді. Коляскамен өтеді жаздың күн, қыстың күн шанамен өтеді. Аяғы ауыр боп, баласын құшақтап өтеді. Не бір жағдай болды ғой ол. Оқушылар бір екі бөліп кеткен жағдай болды. Аяқ қолын кесіп кеткен адамдар болды өтеміз деп. Шойын жолдың бергі бетіндегі 2000-нен аса тұрғын дәл осы жолақты күнде кесіп өтуге мәжбүр. Өйткені балабақша, мектеп, емханасында әлеуметтік нысандар бергі бетте орналасқан. Ал атқамінерлер Қазақстан темір жолы батасын бермегендіктен көпке көпір салып бере алмадық дейді. Темір жолға айтылған кезде алғаш кездерде жай проход сап беріңдер деді. Одан кейін оған темір жол оған рұқсат бермеді. Қазақстан темір жолы салып береді деген әңгіме болды ғой. Біз осы уақытқа дейін сол теманы көтеріп жүрдік. Сөйтіп әкімдіктегілер әупіремдеп жүріп, былтыр Қазақстан темір жолының рұқсатын алып 336 миллион теңгеге өткел құрылысын бастайды. Алайда аспалы көпірді аңсаған жұрттың қуанышы көпке созылмады. Өйткені былтыр басталған құрылыс жұмыстары жарты жыл бойы кешіктіріліп келеді. Қыс мезгілінде анау ауа райының мезгілсіз мынау басылым жаңа бетонның жұмыстары бар, металлық конструкциялар бар. Металлық конструкция жаңа бетонның жұмыстары болған соған кішкене мынау декабрь январь айында кішкене не қылып мынау құстың суына қарай кішкене тоқтатып тұрды. Осы 2024 жылдың мамыр айында толығымен тапсырылады. Ауыл ішіндегі алты жолақты темір жол тұрғындарды сарсаңға салып келеді. Мұндағы жұрт шойын жолдан жандарын шүберекке түйіп өтуге мәжбүр. Сондықтан ауылдықтар аспал көпірдің құрылысын тезірек аяқтауды сұрап отыр. Ұлдана Жұбай, Еуразия бірінші арнасы, Жамбыл облысынан.